Күндізгі сағат 11-лер шамасында Тәукехан даңғылының бойында жол апаты орын алды. Облыстық прокуратура ғимаратының қасында Toyota Camry 30 және Lexus RX 450 кроссовер соғысып қалған. Куәгерлердің айтуынша, Lexus көлігі жолдың шетіндегі көлік тұрағынан шығып, екі жолақты кесіп өтіп бұрылмақ болғанда, арт жағынан келе жатқан Toyota-ның алдын орап өтпек болады. Бұл әрекетке үлгере алмай қалған Camry көлігінің жүргізушісі Lexus-тың артқы бөлігінен келіп соққан. Жол апатынан ешқандай адам зардап шеккен жоқ. Дегенмен Toyota көлігі едәуір материалды шығынға ұшырады. Қазір қай жүргізушінің кінәлі екенін жол патрульдік полициясының анықтаушылары тексеріп жатыр. Түн ішінде 102 нөмірі бойынша полицейлерге Диваев көшесінің тұрғындары хабарласқан. Олардың айтуынша, көшенің шетінде бір ер кісі қимылсыз жатыр. Оқиға орнына келген полиция экипажының мүшелері жолдың шетінде қаннен қаперсіз ұйықтап жатқан жас жігітті көреді. Оны оятқан кезде мас жігіт өзінің қайда екенін бірден анықтай алмады. Бұл жігіттің айтуынша достарымен көңілді отырыс өткізген, ал оның соңы қалай аяқталғаны есінде жоқ, тек көшеде ұйықтап қалыпты. Оның денсаулығына ешқандай қауіп жоқ екенін байқаған полиция қызметкерлері мас жігітті медициналық айықтырғышқа алып кетті. Таңғы сағат 10-дар шамасында төтенше жағдай департаментінің құтқару жасағына Асқаров көшесінің тұрғындары хабарласады. Олардың айтуынша, 5 қабатты үйдің 4-ші қабатындағы пәтердің балконынан бір қарт кісі төмен қарай секірем деп тұр. Оқиға орнына тез арада құтқарушылар мен психолог та аттанады. Бұл маман зейнеткер әжейді өз-өзіне қол жұмсамауға көндірді. Кушать не хотите, не голодные? Может, чайку попьем? Не чай, я не хочу. Анық болғаны, бұл қария пәтерінде жалғыз өзі тұрады. Кейде осындай жан күйзелісіне ұшырайтын көрінеді. Оның денсаулығына ешқандай қауіп төніп тұрмаған анықтаған психолог қарт кісінің туыстарын қолына тапсырды. Сөйтіп, кез келген төтенше жағдай орын алғанда құтқарушыларға хабар беруді айтты. Ал күндізгі сағат 3-тер шамасында осы құтқарушыларға 17-ші шағын ауданның тұрғындары хабарласып, өзгеше өтініш айтқан. Көп қабатты үйдегі пәтерлердің біріне жарқанат кіріп кетіпті. Сөйтіп бірнеше сағат бойы бөлмені айналып ұшып, ересектер мен балалардың мазасын алған. Құтқарушылар ұзақ уақыт іздеп жүріп, тек кеш қараңғысы батқанда ғана жарқанатты ұстап алды. Сөйтіп оны далаға шығарып тастады. Абырой болғанда бұл оқиғадан адамдардың ешқайсысы зардап шеккен жоқ.